Ассалаумағалейкум ағайын, армысыздар. Менің аты жөнім Әбілхан Абылай Асхатұлы, Қазақстан Республикасының азаматы, Алматы қаласының тұрғыны. Менің айтайын дегенім, алдағы келе жатқан Қазақстанда өтетін 20 қараша күні өтетін заңсыз сайлауға түбегейлі қарсымын. Және де бұл жерде қазақ халқының таңдауынсыз, қалауынсыз өтетін сайлау, кезектен тыс сайлау. Бұл жерде қазақ халқының үміт артқан, қазақ халқының таңдаған азаматтары жоқ болған себебінен бұл сайлауға түбегейлі қарсымын. Және де еліміздің болашағы үшін, халқымыздың болашақта жақсы өмір сүру үшін әділдікті жақтайтын, әділдікті ту ететін Атажұрт партиясына қосыламын, Атажұрт партиясын таңдаймын. Себебі бұл кісілердің Атажұрт партиясының Атажұрт партия болмай тұрып ұйым болған кезінен көріп келе жатырмыз. Бұл кісілердің еңбегі, 1,5 миллиард Қытайға қарсы күресі, ол жердегі қандас бауырларымыз, қазақтарды және басқа да ұлт өкілдерін концлагерлерден босатып түрлі шаралар істеген болатын. Және де еліміздің болашағы үшін, халқымыздың жақсы өмір сүру үшін сіздер де Атажұрт партиясына қосылыңыздар. Алға Атажұрт, алға Серікжан Біләшұлы.